соңғы жылдары әуесқой автошабандоздар арасында дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын мұзды жолдағы көлік жарысы биылда өз шымылдығын түрді. Еліміздің түкпір-түкпірінен адреналин мен драйвті жақсы көретін 60-қа жуық адам өз бақтарын сынауда. Қымбат көрермен, жарыс жолына міне мынадай көкала мұз төселген. Көліктердің ары бері оңға солға бағытталуына өте ыңғайлы жағдай жасалған деп айтуға болады. Қара жер болғанда мүмкін мұндай адреналин болмас па еді жүргізушілерде. Көліктен хабар жоқ, өмірі рөл ұстап көрмеген адам үшін бұл жай ғана еріккеннің ермегі болып көрінуі мүмкін. Бірақ қатысушылардың ешқайсысы кеткен уақытымен жұмсаған ақшасын шығын деп санамайды. Мен бұл жарысқа бірінші рет қатыстым. Осыған дейін 2 жыл өзім үйреніп жүрген. Машинаға келсек, 1993 жылғы BMW. Ішін ашып қарасақ, көп доработка істеген жоқпын, тек қана спортивный руль, гидроручник және де техрегламентке сәйкес келу үшін молоточек, огнетушитель сияқты нәрселер. Және де ең бастысы қысқы доңғалақ жақсысын салу керек. Өйткені жүргеніміз мұз. Жарысқа қатысатын көліктердің арасында кеңес дәуірінің көзім көрген темір тұлпарлар да бар. Расымен де жігіттерге сөз жоқ. Мен болсам утилизацияға өткізіп жіберетін едім мына көліктерді. Ал бұл жігіттер кәдеге жаратып ақша тауып жүр. Ақша дейміз ал, өкінішке қарай жарыс жеңімпаздарына ешқандай ауқымды қаржылай сыйақы тағайындалмаған. Тек мотор майы, қосалқы бөлшек секілді тағы басқа заттар табысталады. Бірақ бұл жағын уайымдап жүрген қатысушыны көрмедік. Ал ұйымдастырушылар болса, жарысқа өтініш бергендер саны жыл сайын артып келеді дейді. Бірақ көбі техникалық және жас ерекшеліктері сынды тағы басқа талаптарға сай келмей қалатын көрінеді. Правила, чтобы принять участие. Сайысқа қатысу үшін арнайы сертификат алу керек, және көлік міндетті түрде артқы жетекті болуы шарт. Ал жас ерекшеліктері бойынша айтсақ, ата-анасының рұқсатымен 13 жастан бастап қатысуға болады. Пройти всю техническую комиссию. Ұйымдастырушылардың айтуынша, көліктің бірінші келгені маңызды емес, ең бастысы мәнерлеп сырған одағы секілді көліктердің әр бұрылыста бір-біріне жақын жүргені маңызды. Яғни кім қарсыласына әр бұрылыс сайын ең жақын қашықтықта жүреді, сол жеңімпаз болып табылатын көрінеді. Мен де көлікке мініп, нағыз драйвтің қандай болатынын көргім ақ келді. Бірақ ешқайсысы жолатпа. Бар айтатындары, оқыс жағдай болса не істейміз деп, ол да жөн шығар. Жарыста ең бастысы көңіл күйдің жақсы болғаны маңызды. Мен биыл 3-ші жыл қатарынан қатысып отырмын. Барлығы тәжірибемен келеді. Өкініштісі бізде тек арнайы мектеп жоқ. Бәрі өз бетімен үйреніп жүр. Бастысы ниет болса бәрін жасауға болады. Ал көлік ішіндегі әсерді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Оны тек рульге отырып сезініп көру керек. Қызыққа батқан қызуғанды жігіттердің ешқайсысы күннің суығын елеген жоқ. Олар үшін тәжірибе жинап, әр бұрылыстан әдемі әсер алып қайтқан әлде қайда маңыздырақ көрінеді.